Жаназа шығару, неке қию және сүндетке отырғызу. Елімізде осы сында діни жоралғылардың бірыңғай тәртібі енгізілуі мүмкін. Бұл туралы бүгін мәжілісте өткен үкімет сағатында белгілі болды. Төменгі палата депутаттары бұл жолы дін істері және азаматтық қоғам министрінің есебін тыңдады. Гүлжан Марқабаева тарқатып айтады. Дін қазақ қоғамындағы өте сезімтал әрі ең күрделі тақырыптардың бірі. Ол бүгінгі үкімет сағатынан да сезілді. Сан сауалға министр байыппен әрі аса бір сақтықпен жауап беріп отырды. Осыдан тура бір жыл бұрын құрылған министрліктің міндеті көп. Қазақстанда өткен жылдары 16 мың азамат теріс діни идеялардың иірімінде жүр деген дерек айтылатын. Жалпы еліміздің батыс өңірі Атырау, Ақтөбе, Маңғыстау, Алматы қаласы мен оңтүстік Қазақстан облыстарында деструктивті көзқарас басым. Қазір экстремистік, радикалды сондай ұйымдарға өтіп кетіп, сондай болып атқан жағдайлар бар жеткілікті. Осының негізгі себептері неде деп ойлайсыз? Және осыған бір нақты бір қатал түрде шара қолданады деген сияқты ойларыңыз бар ма? Қылмысқа барған адамдардың 50%-дан астам сол қылмыс жасаған кезде жұмыссыз болғанын, ал 12%-дан астам азаматтар бұрын немесе бірнеше рет сотталғанын анықтады бұл зерттеу. Олардың көбісі жағдайы өте күрделі әлеуметтік немесе тұрмыстық жағдайда өскен, немесе толық емес жанұяларда тәрбиеленген. Адасқанның айыбы жоқ, қайтып үйрін тапқан соң, осы жылдың бірінші жартысында 1134 адам теологиялық кеңестерге жүгініп, дәстүрлі дінге оралса, діни экстремизм бойынша сотталған 281 адам қатесін мойындаған. Министр халықтың діни сауаттылығын арттыру мақсатында ел бойынша 250 арнайы топ жұмыс істеп жатқан жеткізді. 3000 адамнан тұратын топтың 800-і теологтар мен дінтанушылар. Дінтанушылар жетіспейді деп байбалам салған еді, енді оларды жұмыспен қамту проблемаға айналатын түрі бар. Биыл 208 орын дінтану мамандығына берілді. Қазіргі таңда бұл салаға елдегі 6 жоғарғы оқу орны мамандар даярлайды. 1046 адам оқып жатыр. Дінтанушыларды жұмысқа орналастыру үлкен проблема. Себебі 9 сыныпта дінтану сабағы аптасына бір-ақ рет өтеді. Қазақстанның бас прокуратурасының мәліметінше 1990 жылдардан бері ел аумағында бала оқытатын 1000-ға жуық діни мекеме ашылған. Пансионат, оқу орталығы, интернат ретінде тіркелген бұл мекемелерде жыл сайын 30 мыңнан астам бала білім алады. Бірақ кейбірінің қызметі күдік туғызады. Дети изучают Коран, суры, хадисы. Ол жерде балаларды дінге баулып жатыр. 6-16 жас аралығындағы балаларды намазға жығып, хадис пен сүрелерді үйретеді. Жас балаларға экстремистік көзқарастағы адамдардың сабақ берген жайлары да кездесті. Мысалы, Жамбыл облысындағы осындай бір мекемеде таблиғи жамағат ілімін ұстанушы бала оқытқан. Радикализм мен дәстүрлі дінді ажыратпайтындар көбейіп барады. Министрлік осыны бақылайды ма? Біз осы жылы мұндай мекемелердің барлығын тексеріп шықтық. Мысалы, Алматыдағы Кәусар орталығы тек әлеуметтік аз қамтылған отбасының балаларын ғана қабылдап, діни сабақтар жүргізгені анықталды. Ал бізде діни сауат ашу орталығын тек діни мекемелердің жанынан ғана ашуға болады. Министрлік осы жылы 3000 сайтты тексерсе, соның тең жартысы заңсыз материалдар таратқан. Сайттарды сүзгіден өткізуден бөлек баспа өнімдері де бақыланды. Биылдың өзінде 1,5 мың баспа өнімі тексеріліп, соның ішінде 54 материал заңсыз деп танылды. Сондай-ақ бүгінге тағы бір жаңалық, министрлік мен мүфтият діни жоралғылар өткізудің бірыңғай тәртібін жасайтындарын жеткізді. Біз бұрын ешқандай діни рәсімді белгілі бір жерде өткізу деген жоқ еді. Бұл жерде анықталып отыр. Жаназаға байланысты аулада өткізіледі, бірақ жаназа деп жазылған жоқ, діни рәсім. Діни рәсім деп қана жазылған. 47-сі болатын болса, оны столовый, яки болмаса асхана, басқа ресторандарда сол арнайы жерде өткізуіне оған болады. Қазір министрлік жаңа заң жобасын әзірлеп жатыр. Онда 12 заң мен 3 кодекске шамамен 60-қа жуық түзету мен толықтырулар қарастырылуда. Заң жобасы қараша-желтоқсан айында мәжілісте қаралады. Осы үкімет сағат нәтижесінде біраз ұсыныстарды үкіметке дайындап отырмыз. Сол ұсыныстар жіберетін боламыз. Оның ішінде экстремизм мен терроризмнің алдын алу мәселелеріне қатысты, және біз айтып отырған діни орталықтарға байланысты, сонымен қатар осы салада бір жақсы кадрларды дайындауға байланысты.
Бүгінгі үкімет сағатында діннен өзге азаматтық қоғам мен жастар саясатын дамыту тұрғысында да біраз ойлар айтылды. Министр 4 миллионға жуық жастың жігерін жанайтын жобалардың көбейетінін жеткізді. Гүлжан Марқабаева, Марат Таубаев, қорытынды жаңалықтар.